Апта басталғалы бері еліміздің түкпір-түкпірінде жоғары оқу орын бітірушілер мен мектеп түлектерінің салтанатты мерекелері бірінен соң бірі өтіп жатыр. Ал бүгін республикамыздың барлық өңірінде биылғы мектеп бітірушілерге аттестат тапсырылады. Жаңалықтар барысында осы шаралар болып жатқан жерден Астана мен Шығыс Қазақстандағы тілшілеріміз тікелей байланысқа қосылады. Дәл қазір Астанада қазақ елі алаңында өтіп жатқан мерекелік шарада тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы жүр. Сәуле, алаңдағы шара несімен ерекшеленеді? Аттестат тапсыру рәсімі басталды ма? Басталады. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай менің артымда мектеп бітіруші түлектер жиналып жатыр, дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы бүгінгі шара несімен ерекшеленеді десең, қазір бұл жерге алтын белгіге бітірген ұл-қыздар жиналып отыр. Үздіктерге аттестатты Астана қаласының әкімі Әділбек Жақсыбек тапсыратын болады. Жалпы биыл Астана бойынша 4,5 мыңға жуық ұл-қыз мектеп бітірді. Оның 173-і алтын белгіге үміткер болатын. Соның 112-сі өздерінің үздік екендіктерін дәлелдеп шыққан. Яғни бұл 70-80%. Әрине, бұл жоғарғы көрсеткіш. Мұндай нәтижеге қалай қол жетті, түлектер ұлттық бірыңғай тестке қалай дайындалды, бұл сұрақтарға жауап беру үшін біз Астана қаласының білім басқармасы басшысын сөзге тарттық. Саламатсыз ба, құрметті Эльмира Амангелдіқызы? Жалпы биылғы нәтиже жақсы сияқты, жылдан жылға жақсарып кеткен сияқты. Жалпы Астана қаласы оқушыларының, мектеп оқушыларының білімін жетілдіру үшін қандай шаралар жүзеге асырылып жатыр? Ол үлкен жұмыс. Мұғалімдердің де, баланың да, ата-аналардың да бәріміз бірігіп сол баланың 11 жыл бойы берген бүкіл білімін осындай ұбт-да ұлттық бірыңғай тестілеуде көрсеткіш, ол үлкен жұмыс. 47-ке келгенше сол балалардың бәрін біз дайындаймыз. Сабақтан тыс оқып, қандай сұрақтар, соның бәрін 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін соның бәрін, сұрақтардың бәрін қайталау деген өте қиын нәрсе. Ол 11-ші сыныпта балалар өзінің жаңағы сабақтары бар, соны оқиды, дайындалады, басқа да жұмыстар. Бірақ енді ұлттық бірыңғай тестіге дайындық енді әрине ол ерекше. Үлкен жұмыс, мұғалімдардың жұмысы деп ойлаймын. Сондықтан осы балаларды бүгін көріп отырсыз, қандай әдемі осындай үлкен шара өтейін деп жатыр. Соған балаларымды, ата-аналарымды, бүкіл мұғалімді, Астана ғана емес, бүкіл өзіміздің республикамыздың мұғалімдерін бәрін құттықтай отырып осы күнде тек қана жақсылық тілегім келеді. Сұхбатыңызға рахмет. Алдағы білім жолында еңбектеріңізге де табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, Айзада дәл осы шарадан соң бүгінгі мектеп бітіруші түлектер өздерінің ата-аналарымен бірге, мұғалімдермен бірге Астана көшелерінде серуендейтін болады. Олардың әкімшілік тарапынан олардың қауіпсіздігін сақтау шаралары ұйымдастырылған. Ал осы мерекелік шара туралы толық ақпаратты кешкі қорытынды жаңалықтарымыздан толық біле аласыздар. Айзада. Рахмет, қазақ елі алаңынан байланысқа шыққан тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы.